Ал осы күзде 31-ші арнада Қазақстанда бұрын-соңды болмаған Салмахана атты жаңа жоба жарық көрмек. Қазірдің өзінде кастингке қатысуға ниет білдіргендердің санында есеп жоқ. Өйткені 31-ші арна жеңімпаздарға 100 миллион теңге сыйақы да тағайындап отыр. Қазақ телевизиясының тарихында болмаған Салмахана деген сондай бір мықты тележоба жақында 31-ші арнадан басталады. Салмахана 31-ші арнадағы жаңа реалити шоу. Бұл миллиондаған адамдардың көз алдында өтетін жоба. Артық салмақтан құтылғысы келетіндер үшін кастинг қатаң жүргізілмек. Өйткені бір аптаның өзінде мыңнан аса адам қатысуға ниет білдірген. Кастинг жарияладық. Мыңнан астам ұсыныс түсті. Осы тамыз айының ортасына таман 31-ші арнаның студиясында екінші мәресін өткіземіз, іріктеп. Кастинг Қазақстанның барлық аймақтарында өтеді, бірақ миллиондардың арасынан тек 10 адам таңдап алынады. Олар Алматының ортасынан салынып жатқан мына нысанның ішінде артық салмағымен күреседі. Ұйымдастырушылардың айтуынша шоудың қатысушылары күн сайын дәрігерлердің бақылауынан өтіп отырмақ. Сондай-ақ үйдің шатырындағы экранда адамдардың жалпы салмағы әр минут сайын көрсетіліп тұрады. Кастингтен таңдап алынғандар шыныдан салынатын осы ғимараттың ішінде өмір сүретін болады. Жобаның негізгі шарты бойынша белгіленген уақыт аралығында 10 қатысушы 500 килограмм артық салмақ тастау керек. Ал мақсатына жеткендердің әрқайсысы 10 миллион теңгеден сыйақы алады. Шоудың кейіпкерлерін көрермендер ғана емес, қала тұрғындары да күн сайын барып көре алады. Жоба туралы толық мағлұматты 31-ші арнаның сайтынан біле аласыздар. Мақсат Толықбай, Данияр Жүсіпов, Информбюро, Алматы.